Жалпы алғанда көзге қысқы кезең штаттық режимде өтуде. Тұтынушылар электр және жылу энергиясымен толық қамтамасыз етілген. Кеше 24 желтоқсанда ең жоғарғы электр жүктемесі 14.740 мегаваттқа немесе жылыту кезеңіне жоспарланған, максимумның 99%-на жетті. Бұл рекорд соңғы жылдардың ішінде. Бұл өнеркәсіптік тұтыну дамуының оң динамикасын көрсетеді және даласының аязын көрсетіп отыр. Бір жылға жоспарланған электр станцияларындағы жөндеу жұмыстары іс жүзінде аяқталды. 8 энергоблокта, 52 қазанда және 44 турбинада 28,3 мың шақырым электр беру желілерінде және орталықтандырылған жылумен жабдықтау аймағындағы 500 қазандыққа жөндеу жұмыстары жасалды. Жалпы жөндеу жұмыстары жүйелік оператор бекіткен кесте бойынша жүргізілді. Сонымен қатар ArcelorMittal Теміртау мекемесінің екінші жылу электр орталығындағы номер 2 қазанды жеделдету қажеттілігіне назар аударамыз. Бұл сыртқы ауа райы температурасының төмендеуі кезінде температуралық режимді сақтаумен байланысты болып отыр. Электр станцияларының отын қоймаларында 4 миллион тонна көмір және 112 мың тонна мазут жинақталды. Бұл бекітілген нормаға сәйкес келеді. Орталықтандырылған жылумен жабдықтау аймағындағы қазандықтарда көмір қоры 978,8 мың тоннаны, мазут 115,2 мың тоннаны құрайды. Жалпы биылғы жылыту кезеңі басталғалы сыртқы ауа райы температура төмендегенде жылу желілері жұмысында температуралық графикті сақтамаудың 23 фактісі байқалды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 40%-ға төмендеп отыр, бірақ ең көбі ArcelorMittal Теміртау мекемесінің екінші жылу электр орталығында 7 рет және Өскемен жылу электр орталығы мекемесінде 4 рет орын алды. 2008-2019 жылдардың күзгі қысқы кезеңінің басынан бері бірыңғай электр энергетикалық жүйесінде ірі технологиялық бұзушылықтарға жол берілген жоқ. Сонымен қатар Павлодар облысында 10 оқиға және Астана қаласында 27 оқиға тұтынушыларды шектеуге енгізе отырып электр желілерін аздаған жергілікті ажырату байқалды. Әкімдіктердің өтінімдеріне сәйкес энергетика министрлігі күзгі қысқы кезеңде 312 мың тонна көлемінде әлеуметтік өндірістік объектілерге мазутты жеткізу бойынша өңірлерді белгілеу графигін бекіткен болатын. Қазан-қараша айларында график 86%-ға орындалды, ал желтоқсанда қарқын төмендеді. Ең төмен игеру көрсеткіштері Атырау және Батыс Қазақстан облыстарына тиесілі. Энергия өндіруші ұйымдардың Қазтрансгаз аймақ мекемесі алдындағы берешегі шамамен 6,5 миллиард теңгені құрайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5%-ға көп және Богатырь көмір мекемесі алдындағы берешегі 387 миллион теңге. Ең үлкен берешек Қазтрансгаздың алдында бұл МАЭК Казатомпромда 3 миллиард 600 миллион теңгедей, Жайық теплокоммунэнерго 1 миллиардқа жуық, Алматы теплокоммунэнерго 900 миллион теңге басқалар. Отынмен қамтамасыз етуде кедергіні болдырмау үшін слайдта көрсетілген осы өңірлердің әкімдіктеріне Қазтрансгаз аймақ мекемесі және Богатырь көмір мекемесі алдындағы берешекті өтеуді құрметті Бақытжан Әбдірұлы тапсыруыңызды сұраймыз. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, министрлік орталық және жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, ағымдағы жылу беру маусымын тұрақты өтуін қамтамасыз етеді. Жылулық болмай қар кетпес демекші, тұрғындар биылғы жаңа жылды жылы және әрі жақсы көңіл күймен қарсы алуына барынша жұмыс жасап жатырмыз.